Сирияда Ирак пен Левант ланкестік ұйымының содырлары Дейр-эз-Зор аймағындағы Абу Кемаль қаласын басып алды. Ақпарат құралдарының хабарлауынша, үкімет әскері қазір Хезболла тобының еріктілерімен бірігіп, шаһарды қайтары болуға күш салып жатыр. Қала шетінде кескілескен ұрыс жүруде. Айта кетейік, осыдан бірер күн бұрын Ресей қорғаныс министрі Сергей Шойгу Сириядағы ланкестердің соңғы бекінісі Абу Кемаль қаласын бақылауына алғанын мәлімдеген. Азат ету операциясы ресейлік ұшақтардың әуеден қолдау көрсетуімен жүзеге асырылды. Алайда бастапқыда шаһардан қашқан содырлар қайта шабуылға шығып, оны тартып алған. Бұл мәліметті Сирия әскерлері де растады. Сомалидің оңтүстік бөлігінде ланкестікке қарсы 2-1 операция жүргізіліп, 81 содырдың көз жойылды. Оған әскерлермен қатар халықаралық жасақ өкілдері де қатысқан. Елдің ақпарат министрі Абдрахман Омар Оспанның айтуынша, жауынгерлер Аш-Шабаб тобының содырлары бекінген лагерге тұтқиылдан шабуылдаған. Қақтығыс кезінде содырлардың ауыр техникалары күл-талқан болып, қару-жарақтары жойылды. Дегенмен Біріккен ұлттар ұйымы соңғы уақытта Сомалидегі экстремистердің саны артып бара жатқанын ескертті. Өйткені Ирак пен Сирияда жеңіліс тапқан олар енді шегініп Африкадағы осы елге ығысуы мүмкін.